Алматы тұрғындары да отбасылық бюджетті үнемдеуге көше бастады. Әсіресе көпке мәлім көше кептелісі алматылықтардың күнделікті тұтынатын тауарларын сатып алуға, қала сыртында орналасқан сауда орындарына баруға мәжбүрлеуде. Атышулы барахолка базары сүрілгеннен кейін саудагер де, сатып алушылар да жаңа әрі жайлы орындар тізіп жатыр. Тұрғындар үнемшілікті күнделікті тауар тұтынудан бастау керек деген пікірде. Нарық заманда нәпақасын базардан табатындар да, сол саудагердің тауарын сатып алатын көпшілік те үнемдеуді әуелі жолға кететін уақыт пен қашықтықтан бастау керек дейді. Мысалы, Алматыдағы Алтын Орда, Таусамалы, Арыстан сияқты ірі сауда орындарына барып келуге ұзақ уақыт кетеді екен. Ал тұрғындар қаланың шығыс айналма жол арқылы жаңашылған Жетісу базарына жылдам әрі кептелісі жететіндерін айтады. Мына жерде пробка жоқ, көрдіңіз ба? Пробка болмаса бізге жақсы. Көрдіңіз ба? Ал енді қаланың ішіне барасың, бензин машинаң бар, ол тағы бензинді ақшасын бәрін алады. Мына жерде рахат не? Келдім жаңа. Мен алдым, енді кетіп бара жатырмын. Өте жақсы базар екен, тиімді, бағасы да. Пробка жоқ. Мына басқа базарларға барсақ, бір күн кешке дейін жолымыз енді бір күніміз жолмен кетеді, пробка болады. Кептелістен бөлек жаңа ашылған сауда орталығында ірі кедендік рәсімдеу орталығы ашылмақ. Саудагерлерде жанға жайлы, жалдау құны арзан, ыңғайлы базарды таңдайтындарын айтады. Күн суытып, құрылыс қарқын алған уақытта өзге базарлар қажетті материалдар құнын шарықтатып жіберсе, мұнда баға тұрақты. Бізде осы арзан болғаннан кейін келіп алады да бізде. Енді бұл жерде енді универсальный ғой, барлығы бар. Мына жағында темір де бар, темір шипырлар да бар. Сосын тағы гипсогардон, в общем, үйге керектінің, құрылысқа керекті заттың барлығы бар ғой бізде. Ал жеміс-жидек, көкөністі Алтын Ордадан арзан еш жерден таба алмайсыз. Ал ет іздеген халық кейде Алматыға жақын аудан орталықтарының базарларын жөн көреді. Әсіресе соғымды таңдауға олар таптырмайды. Әйгілі көк базар болса, қаланың ауқаттыларына арналған деген ұғым қалыптасқан. Ал алдағы уақытта тек қана жабық базарлар ғана қалатын болса, онда көп сауда орындары тағы да сүрілуге түсуі әбден мүмкін. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро, 31-арна.